саламатсыздар ма? Бүгінгі төртінші дәрістің тақырыбы Аристотельдің қозғалыс заңы. Жоспар. Аристотельдің қозғалыс заңы, Коперниктің қозғалыс принципі, Галилей механика саласындағы зерттеулер, Ньютон механикасы. Аристотель біздің заманымызға дейінгі 384 жыл және біздің ерамызға дейінгі 322 жылдары өмір сүрген грек фәлсапашысы, Платонның шәкірті, ұлы Александрдың ұстазы. Ол түрлі-түрлі тақырыптарға зерттеулер жазған. Соның ішінде физика, метафизика, ақындық өнер, театр, музыка, логика, шешендік өнері, саясат, үкімет, этика, биология және зоология. Аристотель Халкидика түбіндегі Страгейра қаласында біздің заманымызға дейінгі 380 жылы туған. Оның әкесі Македония патшасы Аментастың жеке дәрігері болған. Аристотель ақсүйектерге лайық тәрбие және білім алды. Шамамен 10 жасында Аристотель Афина қаласына барып, Платон академиясынан білім ала бастады. Сонда шамамен 20 жыл бұрын біздің эрамызға, біздің заманымызға дейінгі 347 жылы Платон қайтыс болғанға дейін қала берді. Содан соң ол Ксенократпен бірге кіші Азиядағы Херминус патшасының иеліктеріне сапар шекті. Азияда болған кезінде ол Теофраспен бірге Лесбос аралына сапар шегіп, екеуі аралдың өсімдік және жануар әлемін зерттеді. Арсел Херамистің қызы не қарындасы Петияға үйленеді. Ол туған қызы ол Петия деп атады. Херменс қайтыс болғаннан кейін Аристотель Македония патшасы Филипп өзінің ұлы Александрға тәлімгер болуға шақырады. Ол Александрды сабап оқыты десет. Аристотельдің түркі парсы ғылымдарында да жете таныс болды. Көптеген шығармалары орта ғасырда араб тіліне аударылды. Түркі парстан шыққан шығыс ойшылдары Әл-Кейни, Әл-Фараби, Ибн Сина, Ибн Рушд қатары Аристотельдің танушы Аристотель ілімін жалғатушы ойшылдар. Шығыс периптері Аристотель зерттеу мен ғылымды фәлсапалық және ғылыми танудың жаңа жалғастыр. Аристотель құрметтеліп бірінші ұстаз деп дәріптелді. Екінші ұстаз түркі қыпшақ ойшылы Әл-Фараби болатын. Аристотельдің шамамен 300 мың беттей еңбегі сақталды. Ол әлемнің көптеген тілдеріне аударылды. Қазақ тілінде мәдени мұра бағдарламасы бойынша оның метафизикалық этика секілді еңбектері аударылды. Николай Коперник. Николай Коперник 1473 жылы 19 ақпанда Польшада дүниеге келген. Және 1543 жылы 20 мамырда дүниеден өткен болатын. Гелиоцентрлік жүйесін жасаушы, поляк астрономы, математигі, экономисі болып бағаланды. Краков университетінде оқып, 24 жасында каноник, яғни діни қызмет болып сайланды. Италия мемлекетінде астрономия, философия, заң, медицина, тағы басқа ғылым салалары бойынша білім жетілдірді. 1504 жылы отанына қайтып оралып, ғылыми және саяси жұмыстарға белсене араласты. 1503 жылы канон туралы заң бойынша докторлық диссертация алды.
Ол планеталар мен күнді бақылау барысында алған мәліметтерге сүйеніп, планеталардың күнге қатысты қозғалысын анықтауды мақсат еткен еді. Теңдесі жоқ ғаламат есептеу жұмыстары 20 жылға жуық уақыт бойы тікелей жүргізілген бақылармен ұштастырылды. Ғылым ерен математик ретінде ғылымға көп жаңалық енгізді. Ол аспан денелерінің қозғалыс кестесін жасады. Ол үшін оған 324 мың шамамен есептеп шығару қажет болды. Осындай ғылыми деректермен негізделген зерттеу жұмыстарының нәтижесінде Коперник планеталар қозғалысының жаңа жүйесін жасады. Оны аспан сфераларының айналуы туралы деп аталатын еңбегі 1543 жылы жарық көрді. Николай Коперник планеталар жүйесіндегі центріне күнді орнатқандықтан бұл жүйе гелиоцентрлік деп аталды. Коперник Италияда, кейін өз елінде жүрген ұзақ зерттеулер мен бақылаулары негізінде 1500 жыл бойы ғылымда үстемдік етіп келген әлем жөніндегі Птолемей іліміне гелиоцентрлік сын көзімен қарап, оған қарсы пайымдаулар мен қорытындыларға келді. Птолемей жүйесі бойынша әлем кіндігі ретінде қозғалмайтын жер қолданса, Коперник жүйесінде әлем кіндігі ретінде күн алынды. Коперниктің бұл еңбегі ғылымға үлкен төңкеріс болды. Коперник зерттеулердің үлкен өмірлік мәні бар. Николай Коперник жасаған осы аспан денелерінің қозғалыс таблицалары, Птолемей таблицалары әлдеқайда дәлірек болды. Ал бұл сол кездегі теңіз саяхатшылары үшін аса маңызды болатын. Себебі ашық теңізде олар тек қана жұлдызға қарап бағыт ұстаған. Коперник бұл жаңалықтарын өзінің аспан сфераларының айналуы атты кітабында баяндады. Осы кітаптарға кейбір кемшіліктерден кейін Йоган Кеплер мен Исаак Ньютонның еңбектерінде түзетіліп толықтырылды. Бұл діншілердің аспан жер жайлық қате қағидаларына қатты соқтығып еді. Сондықтан да 1616 жылы инквизиция үкімі бойынша Коперниктің кітабы қара тізімге алынып, оны пайдалану қатаң тыйым салынды. Бұл тыйым тек 1822 жылы ғана күшін жойды. Галилео Галилей. Ренессанс заманының ұлы ойшылы, механиканың негізін қалаушы, физик астрономы. Коперниктің идеясын жалғастырушы. Болашақ ғалым 1564 жылы 15 ақпанда Италияның Пиза қаласында дүниеге келген. Кішкентай аристократтардың отбасыларына жататын әкесі Винченцо Галилео Лютти ойнап, яғни музыкалық аспапта ойнап, музыкалық теория туралы трактаттар жазды. Винченцо Флоренциялық камерат қоғамының бір бөлігі болды. Оның мүшелері ежелгі грек трагедиясын қалпына келтіруге ұмтылды. Музыканттар мен ақындар мен әншілердің жұмыстары нәтижесі 16-17 ғасырда операға белгілі болды. Олардың арқасында жаңа жанрлар туындай бастады. Дін басылары Николай Коперник іліміне тыйым салғаннан соң 1616 жылы Галилей ұзақ уақыт үй тұтқында ұсталды. 1630 жылы әлемнің екі негізгі жүйесі туралы сұхбат деген еңбегінде Римге алып келді. Мұнда Коперник пен Евклидтің дүние жүйелері қаралған еді. 1637 жылы Галилейдің екі көзінен айырылды. Галилей 17 ғасырда механика, оптика және астрономия ғылымдарында бұны елеулі үлес қосты. Ол ашқан жаңалықтар дүниенің гелиоцентрлік жүйесі туралы ілімнің жеңіп шығуына ықпал етті. Статика тарихы Архимедтен басталса, динамика тарихы Галилейден басталды. Ол ұлы ғалым болумен бірге музыкант, суретші, ақын, әдебиетші де болған. Галилейдің ашқан
жаңалықтары дүниенің гелиоцентрлік жүйесі туралы ілімнің жеңіп шығуына ықпал етті. Галилейдің 1642 жылдың 8 қаңтарында Флоренция маңындағы Арчетри қаласында дүние салды. Табиғаттағы физикалық процестердің негізі Галилеоның механикалық қозғалысқа негізделген. Ғалымда қарапайым себептерден тұратын күрделі механизм ретінде қарасын. Сондықтан Галилео механикасы ғылыми жұмыстардың іргетасы болды. Ғылым тікелей механика саласындағы көптеген жаңалықтар жасады. Сондай физикадағы болашақ жаңалықтардың бағыттарын анықтады. Сонымен қатар көлденең бетке бұрышта қозғалатын дененің ұшуын физикалық формуласын тапты. Жоғалған объектлердің параболикалық қозғалысы, артериялық кестелердің есептеу үшін маңызы болды. Галилео Галилей инерция заңын ашты. Ол механиканың негізгі аксиомасы болды. Тағы бір жаңалық физикалық механиканың салыстырмалық принципін негізделуі, сондай-ақ маятниктің тербелу формуласын есептеп шықты. Бекіту сұрақтары. 1. Кабинеттің және қозғалыс принципі. Галилео Галилей механика салаларындағы зерттеулерін. Және 3. Ньютонның механикасын.